Еліміздің бас дәрігері Алексей Цой қазақстандықтарды ауырып қалған кезде өз бетінше емделмей бірден дәрігерге жүгінуге, карантин талаптарын бұзбай, індеттің таралуына жол бермей вакцина салдыруға үндеді. Министрдің айтуынша, бір апта ішінде науқастар саны 2%-ға азайды. Соңғы 3 аптада елде эпидемиологиялық жағдай тұрақталуда. Тамыз айына бастап коронавирустың таралуы 14%-ке төмендеді. Алайда бұл көңіл қуантатын жағдай емес, себебі жансақтау бөліміне түсетін науқастар саны көбейген. Оған дельта штамы себеп болып отыр. Оған қоса вирус жұқтырған адамдар өздігімен емделуге тырысады да ауруханаға кеш барады, дейді министр. Бүгін үкіметтің онлайн отырысында елдегі эпиджағдай талқыланған еді. Түркістан облысына басқа өңірлер түгел қызыл аймақта. Статистикаға көз жүгірсек, індет жұқтырғандар саны сәлде болса азайып жатқанын көресіз. Дегенмен бұл босаңсуға жол бермейді, себебі дельта штамның таралуынан жансақтау бөлімде жатқан науқастар саны көбейді. Адамдар ауырып қалған кезде өз бетінше емделіп асқындырып алып жатыр, дейді дәрігерлер. Сол себепті сәл ауырсаңыз бірден дәрігерге жүгінген жөн. Население прошу при первых признаках коронавирусной инфекции обращаться. Халықтан ауырып қалған жағдайда бірден медициналық көмекке жүгінуді сұраймын. Өз бетінше емделіп, ауруды асқындырып алып жатыр. Сол себепті жан сақтау бөлімінде жатқандар көп. Індеттің таралуын өршітпеңіздер, карантин талабын сақтаңыздар. Демалыс күндерде локдаун сақталуы керек. Қарапайым ережелерді сақтасақ, жүздеген адамның өмірін сақтап қаламыз. Денсаулық сақтау министрінің айтуынша, ашық пен қызыл және сары мәртебесі бар 46 мыңнан астам адам анықталды. Оның ішінде 30 мыңға жуығында ПТР-тест оң нәтиже көрсеткен. Адамдар үйде оқшаулану режимін сақтамай, халық көп жиналатын жерлерге барып жүр. Осылайша індеттің таралуына себеп болып отыр. Сойдың айтуынша, қанша тыйым салынса да той домалақ тыйылмай тұр. Мониторинг топтардың жұмысын күшейту қажет. Сондай ковидке қарсы екпе салдыру науқаны барлық өңірде бірдей қарқынды жүріп жатқан жоқ. Ал Маңғыстау, Атырау, Қостанай және Батыс Қазақстан облыстарында вакцина салу қарқын күшейту керек. Вакцина қорын толықтыру шаралары қабылданып жатыр. Оқу жылына дайындық аясында мұғалімдерге вакцина салуды 25 тамызға қарай аяқтап, оқу орындарының дайындығын бақылауды күшейту қажет. Барлық өңірлер мен мемлекет органдар вакцина салдырудың қажеттігі туралы ақпараттық жұмысты кеңейтсін. Қызыл аймақтардағы өңірлерде демалыс күнгі локдаундарды сақтау қажет. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, елде вакцинаның бірінші компонентін салдырғандар саны 6 миллионнан асты, екінші компонентін 4 миллион 800 мыңнан астам адам жасатқан. Негізінде 12 миллион адамға екпе жасату жоспары тұр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.